Ақштың бірнеше штатында орман өртеніп жатыр. Табиғи апаттан Нью-Мексиканың Руисида мекенінде төтенше жағдай жарияланды. Өрт 2000 гектар жерді шарпыды. Қазір 7000 тұрғыны бар ауданнан адамдар шұғыл эвакуацияланып жатыр. Нью-Мексикадан бөлек Аризона, Вашингтон, Колорадо, Юта штаттарында да орман өртке оранған. Әсіресе Калифорнияда ахуал күрделі. Бұл аймақта дүйсенбіден бері 6500 гектар алқап тып-типыл жанып кеткен.